Сәлем достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Бұл видеоның аты чемоданымды дайындаймын. Достар, сіздер мен Дубайға баратын чемоданымды дайындап жатқаныңызды көргіңіз келсе, видеомызды басайық. Достар, мен мына жерге плавкиімді қоямын. Міне мынандай плавки. Көк шорты. Арыстан жасыл шорты, футболка көк, қара менің шортым. Достар, енді біз мына мен самолетта ұшып атқан кезде скучно болмау үшін кітап, Доминос, көкем подарок еткен. Очки, Дубайда енді көл, бассейн өте көп қой, сол үшін очки жүземіз ғой. Очки, достар, енді мына жерге қоямыз. Міне мынандай жасыл футболка. Мынау кофта. Бүйтіп қоямыз. Мынау да кофта. Өте рубашкаға ұқсайды. Ақ футболка. Міне. Достар, міне шлепка. Қазір салафанға салып алайық. Достар, менде чемодан жоқ. Негізі, менің әкем мен мамам өзіне өте үлкен алғанда. Міне мынандай, короче, сумка. Сол жерде кішкентай заттарым бар, міне мына жердің ішіне көрсетуге болады. Міне мына жақта фишкалар. Мына үлкен жағында мынандай самокат, скейтборд вроде, мынандай скейтборд и качалка. Осы сумкамның ішінде осындай заттар бар. Біз оны мына жаққа саламыз. Мен футболға қатысам, көбінесе адамдар біледі. Сосын маған осындай Мұхамеджан деген надписпен термос алып берген. Ну, берген, то есть. Мына жерге қойып қоямыз. Так, достар, менде типа PlayStation деген телефонға қойып алады да, FIFA Mobile ойнайды да. Міне осындай. Соны еще Айша подарить етті. Міне, қазір көрсетемін. Не, например, бүйтіп любой ойында аласың да бүйтіп ойнай бересің. Менің бір сторонам бітті. Енді оны қазір жабамыз. Достар, маған күшті жол тілеңіздер. Ой, кете саласың. Міне, достар, сіздер көрдіңіз, менде уже киім бітіп қалды. Мен өте көп киім алған жоқпын. Сосын Дубайда магазиннен сатып аламыз киім. Міне мына жақта екі носки, біреуі Nike, екінші жасыл носки, простой. Достар, мен ана жақтан өз осындай блокнотын тауып алыппын. Бұрында где-то 5 жасында осылар осындай суреттер салған, особенно мынау. Көрдіңіздер ма? Мен мынандай бұрында Амогус ойнағанмын, сол үшін Амогус салғам. Мынау не екенін өзім білмеймін негізі. А4. Мынау Какаши, мынау Микки, мынау доп, мынау өте көп роботтар. көп роботтар. Мынау паук, мынау Ламборджини. Мынау роботтар, мынау да екеуі де роботтар. 2 бет, 3 бет робот. Мынау Мекке. И монстр. Міне пышақ, және де үй. Бір мынау жақ өте добрый, анау қалай еді, жаман. Міне ең күштісі. Мынау қалай еді, анандай летучий мышь, мынау волк. Әдемі, ә? Мынау футбольный ворота. Кішкентай кезімде тоже футбол ойнауды жақсы көргем. И мына жақта динозавр. Бокал. Еще мынандай үй, 2 үй. Міне мынандай бір үй. Мен байқамай басқа бетіне жазып қойдым сразу. Амогус үй. Және де маған ұнайтын тамақтар. Сүт. Мынау маған сүт ұнайды, сыр ұнамайды, ягода ұнайды. Мынау не екенін өзім ұмытып қалдым, мынау да не екенін ұмытып қалдым. Достар, менің блокнотым біттім. Сіздер сұрайтын шығарсыздар, сен не үшін тек қана анам қалай пенал, не үшін пенал алған жоқсың десеңдер, мен мамам айтты, пенал керек емес, Аружан өзі алды, сол Аружан саған береді, бөліседі деп айтқан. Біздің мынауымыз бітті. Қазір мынаны істеп алу керек. Ой, мына жақта бар ма екен? Мына жақта жоқ. Бүйтеміз. Достар, айтам. Достар, мен осындай кроссовки алғам Дубайға. Мен сол кроссовкимен Дубайға баратын боламын. Ал сіздер көріп тұрсыздар, чемоданымды дайындап қойғанымды. Сіздерге кроссовкамды дұрыстап көрсетпеппін. Мына жерлері қара, мына жерлері жасыл, мына жер оранжевый көріп тұрғандай. Мына жерде дышать ететін жер. Мен көп жаңағы мен көп мақтанбаймын, Аружан көп мақтанады деп ойлайды. Мен серый спортивкамды Дубайға киіп барамын. Дубайға келіп болған соң сіздерге сразу бассейнға барып, мен сіздерге көптеген Дубайда видео түсіремін. Сіздерге ұнаған бұл видео сіздерге ұнаған сияқты деп ойлаймын. Ал біздің видеомыз аяқталды. Қош сау болыңыздар.